Көліктің 0-ден 100-ге дейінгі жету уақыты, сіздерге қызық болар, 6-да 9 секунд. Өздеріңіз білетіндей, Малибудың, седан Малибудың 0-ден 100-ге дейінгі жету уақыты 6-да 7 секунд болса, Джили Тугеланікі 6-да 9 секунд. Жалпы багажнигіне келетін болсақ, пространство бар. Мына жерде запаскасы барлығы орнатылған. Екі жерінде разъем бар бір жағында. Мына жерге заттарыңызды іліп қойсаңыздар болады. Артыңғы орындықтарға толықтай жатады. Артқы жағындағы орынға келетін болсақ, жалпы орын жеткілікті. Былай айтқанда, өте жақсы жасалған. Мына жердегі бас қою несін айтсақ, екі жақтан поддержкасымен басқа да жасалып қойылған екен. Шынтақ тіреуішке келетін болсақ, бұл жерде Аскарадағы сияқты екі стакан қойғышын байқап тұрмыз. Және де екі USB разъем, біреуі Type C, біреуі кәдімгі USB. Панорамалық шатыры бар.